Қазақ қолөнерін жаңғыртуға өңірде көптеген шаралар жүргізіліп жатыр. Соның бірі аманат бағдарламасының қолдауымен өткен қолөнер шарасы. Шаһардағы үш күнге созылған ұлттық дүние нақыштарын белгілі кәсіпкер Ырза Тұрсынзада өңірдегі әйел азаматтарға тегін үйретті. Білікті маманның тәжірибе жинақтауға 15-16 жас аралығындағы 40-қа жуық адам келген. Шетелге көп шығып, түрлі көрмелерге қатысып жүрген этнодизайнер өзінің тігін саласындағы түрлі білімімен бөлісті. Оған қоса Ырза Тұрсынзаданың айтуынша, кез келген елдің тарихи тамыры терең болса, оны ұлықтап көрсетуде оңай. Иә, бұл тек қолөнер емес, бұл мәдениет, ата-баба дәстүрі. Ғасырлар қойнауынан жеткен қолөнер ата кәсіп. Шебердің айтуынша, ұлттық дүниенің адам жанына шипа болатындай да қасиеті бар. Сондай-ақ тарихымыздың ою-өрнегін ұлықтап жүрген қыз-келіншектер бұл шеберлік сабағының өтіп жатқанына дән риза. Халыққа, қыз-келіншектерге менің дәріс сабақтарымды ақысы жеткізсеңіздер, соған көмектессеңіздер, мен сізге елші боламын деп. Себебі менің дәріс сабақтарым қымбат. Жаңана қыздарды көрдіңіз, олар 1000 доллардан келіп оққан. Өкінішке орай, екі қыздың қолынан келе бермейді, екінің бірінің қолынан келе бермейді. Мына қайнаған нарықта. Соны мен көріп, мысалы, 10 қыздың басын отырғызып ақ, оны беруге болар еді, лапақамды тауып. Бірақ та мақсат әрбір шаңыраққа, әрбір қыз-келіншектің қолына жеткізгім келеді. Иә, бұл тек қолөнер емес, бұл мәдениет, ата-баба дәстүрі. Ғасырлар қойнауынан жеткен қолөнер ата кәсіп. Шебердің айтуынша, ұлттық дүниенің адам жанына шипа болатындай да қасиеті бар. Сондай-ақ тарихымыздың ою-өрнегін ұлықтап жүрген қыз-келіншектер бұл шеберлік сабағының өтіп жатқанына дән риза.